Ема тездетіп магазинге жүгіру үлгеру керек. Тездетіп өзім немді ашып қою керек. А, осы ғой, иә, иә, иә. Кеше бәсе Ерназар осы жерді тастап кеттім деп еді. Қалаға көшкеніміз де жақсы болды. Бір жағынан жатты. Мыналар прикинь, Ерназардың заказдары өтіп кетті ғой. Жоғары көтерілейік. О, міне лабубу. Ема, анау ең редкий, ема, осы бәлені 500 мыңға сатып алған шығармын. Мыналар енді 100 мың теңгелік, бұлар любой набор түсе береді. Сарысы ең арзаны 100 мың. Енді қазір сағат 5, ой, 5 деп ма, 6. Қазір келу керек адамдар. Кеше заявка тастап қойған. То есть тастаған маған, алам, алам деген. Енді күте тұрайын мына жерде отырып, мына жерде отыра тұрайын. Кетіп TikTok қарап. Ну, тупой екен ғой Израильда. Иранларды. Братик. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Менің документім бар. Жоқ, біз бұл туралы келген жоқпыз, біз лабубу сатып алуға келдік. А, лабубу ма? Е, қайсысын аласыздар? Маған серый берші. Серый? 500 мың теңге тұрады ал. Е, жаман қымбат. Е, бәрібір мен коллекция жинаймын ғой. Давай, бере берші мені. Қазір серый. Нәңіз. Қазір міне серый бүйтіп қойып берейін сізге. Ойбай, емес. Маған кәдімгі набор берші, өзім шығарып аламын. А, ашып берейін ба? Иә, иә, ана ортасынан. А, мынау ма? О, серый шықты сізге. Ох, ема. Все, Каспий ма саған? Иә, иә. Мен наличка беремін. Давай, давай, давай. Қазір онда рассчитаюсь сейчас. 600 мың. Сіз 100 мың, сіз 500 мың. Все, все, ойбай, все. Ох, ема. Уже би, ема. Все, онсыз да мен кете берейін онда. Все, братан, сундукқа салып қойдым міне. Енді сен аударсаңшы, братан. Аудардым, аудардым ба? Қалай? А, енді келді, енді. Да, бара беріңіздер қазір сундукта. Кайф. Все, енді тағы клиенттерді күтсем болады. Ема, ана адам жестко повезло, серый түсіп кетті ғой. А, айтпақшы, видео жасап кетейін. Барлығыңа сәлем, достар, сіздермен бірге мен Қызыр Әлі. Короче, достар, бүгін бізде, яғни қала контент. Қала контент өте қызықты контент. Енді ауыл контент кетті, ол баяғы. Енді қала контентте жүрмін, сол қалада лабуларды сатып, лабуды сатып үй алайын деп жатыр айтпақшы. Ерназар өз бизнесімен кетті ма? Енді күтейін тағы. Енді мыналарды сатып тастау керек. Бір бай адам келсе. Ойбай, ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Қалайсың, мэр, жақсысың ба? Жақсы, жақсы. Лабубу алуға келдің ба? Иә, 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 иә. Қайсысын аласың? Түсіріп берейін да саған. Ей, маған үшеу берші. А, үйде кітай қызым еді, екі қызыма бер бұл. Серыйдан ба? Е, любой өзің бере бер. Папа, маған серый. А, бір қызыма серый бер. Жақсы. Ойбай, қаяқта? А, қазір астынан ағып қайтайын мен. Астында бар еді ғой. А, міне тұр. Мына біреуін тастап кетейін. Все, міне лабубу. Саған. Маған. Маған рандом бер. Қайсысы анау? Екінші рядтағы соңғысы. А, мынау ма үшіншісі? Қазір. Ема, көк почти редкий мынау. Қазір онда саған беретін боламыз көгіңді. Не? Мэр, сіз айтсаңызшы енді. Көкті бере сал онда. Жақсы. Мына рядты бітіріп алайық. Оп. Все, міне. Мынау 100 мың, мынау төрт жүз, ойбай, 400 мың, анау 500 мың. Вообще сумма миллион. Қазір наличка бер. Наличка, давай, давай. Все, мынаны дұрыстап қойып жіберемін. Все, бер. Ема, миллион. Же. Ей, не миллион доллар ұстап көрмегенсің ба? Жоқ, ұстағаным ғой, баяғыда ұстадым мен. Ей, 20 миллион сондай ұстағанмын ғой мен. Базар жоқ, ей. Все, мынаны точно үй аламын мен. Ана четверканы сатам. Соның қасына тағы бір не алам. Қасына бір Бэха ма, Ламборгин бір ма алам. Ойбай. Мынаны дұрыстап қойып жіберейін, барлығы все. Мэрлер кеттім. О, шеше, мэр. А, ой, ассалаумағалейкум, ассалаумағалейкум. Кім, Алик, маған несі берші, набор өзім түсіріп алайын, 100 мың теңге әйелім сұрап отыр еді. Давай, давай, давай. Қайсысы, мынау ма? Жоқ, ана біріншісі. А, мынау ма? Е, серый. Сіз білдіңіз ау деймін. Е, білемін ғой, мен кедеймін ғой. Базарды не қойдым. Сіз доктор, кезінде маған операция жасаған, астағфирулла. Қайсысы? Маған да набор, бірақ ең соңғысы. Ең соңғысы? А, жақсы. Серый. Жестко повезло болып отыр бүгін. Кім, балам, маған не беріп жіберші? Құрсын. Маған да лабубу роза берші, ең арзан. Жақсы. 100 мың теңге ма? Міне. Девушка саған. Маған набор. Набор. Қайсысы? Екінші ряд-тағы екіншісі. Ох, екі, екі. Серый. Ема, жестко повезло. Бала, маған розовый емес, редкий берші. О, редкий, онда жасыл берейін да. А, жоқ, көк қалды ғой. Я, көк қалды. Көк берейін онда. Оны розовый не қылған қате шығар. Ал, көкті алайын. Не. Все. Үшеуіңізден 100 мың, сізден 400 мың. Қазір. Все, ох, ема. Мына жерде точно не ма, 600 мың бар ма? Е, санап көр. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Біреу артық беріп жүріпсіздер ғой. Ей, ала бер. О, жақсы ғой. Точно мен машина алам. Үй алам қасына. Ерназардың баяғы, ана баяғы үйінде тұр. Все, бара беріңіздер мынаны. Дұрыстап жіберейін мынаны. Ох, ема, ема мыналар. Общий. Кім маған нені беріп жібересіз? Набор. Қайсысы? Өзі любой, өзің таңда. Мынаны берейін да. Серый. О, жақсы болды. Сізге девушка, маған да. Мынаны берейін онда. Серый тағы. Ема, чё-то бүгін серый көп түсіп жатыр. Брадан саған ше. Ең арзан берсейші. Все. Мынаны берейін. Ең арзан осы 100 мың теңге. Брадан, качок, брадан саған. Ей, қызыма керек еді, қызыма қайсысы? Набордан берейін сізге. Ема, серый түсіп жатыр барлығына, брадан. Ой, е, брадан саған ше. Маған да қызыма еді. Не беріп жіберші, жақсылы. Шар етеді. Общий сумма 100 мың, 100 мың, 100 мың, 100 мың. 400 мың. Қазір санап алайын. Міне, математика 400. 400. А, 800. 800 мың. Общий. Ух, ема, шашып берген ақ. Все, все, алып көтеріңдер. Мыналар бәрін тез жинап тастайын, құрсын. Ламборгин ақшасы жетті уже ше. Все, ух, ема. Тағы да толып кетті. Общий, не керек? Бере берші маған, балам. Все. Қазір. Нешесіздер сіздер? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ема. Не, не. Оп, лабубу, лабубу, лабубу. Все, братан, мына жерде. Қызыл 300 мың, ой. 200 мың, 200 мың. 100 мың, мына жерде 300 мың. Миллион, миллион 300. Все, береміз. Болды, болды. Мына өзім қызыма алып алайыншы. Қызыма беремін. Все, братан. Ух, ема. Все, братан, дамайсыңдар. Ема, достар, бүйтіп сразу байып кетемін деп ойлаған жоқпын мен. Мыналарды сатып тастайын. Ертең таңертең алып кетемін. И сосын уже үй сатып алу керек әрі қарай. Тез дамиды деп ойламадым мен ше. Ема, қымбат кетті ғой, Құрсын, тез үйге қайтайын. Тез байып кетемін деп ойламадым. Қазір есік жауып қайтайын. Жауып тастайын бүгін. Бір күнге аренда істеп. Все. Қала, үйге қайтайын, как раз үйде жақын мына жерде. Тез дамып кетемін деп ойлаған жоқпын, машалла. Не деген ақшалар ертең. Бүйтем, четверканы сатам, есік істемей қалып еді сол бейшараны. Сосын четверканы сатам да, оның орнына бір жақсы машина алып аламын. Ерназарда бір машина алып алатын шығар байқадан басқа. Сосын жаңадан мебель аламыз, мына жерге көшетін шығармыз. Ана үйден. Все, құрсын. Мына четверканы қараңдаршы, достар, есік істемей қалған, ашылмайды. Давайте, достар, ұйықтаймын.